12 жасқа толған балаларға арналған. Көңілкі құбылмалы атана мен бала арасындағы түсініспеушілік қайналада адамдармен дұрыс тіл табыса алмау. Шамамен бұл көбінесе 13 пен 19 жас арасында орын алатын жайт. Бұл ненің синдромы? Ғылымда бұл жас аралығын өтпелі кезең деп атайды. Армысыздар, қымбат телекөрермендер, эфирде қыз жолым. Өздеріңіз байқап отырғандай, бүгінгі тақырып осы қыздар арасындағы өтпелі кезеңге арналады. Ендеше арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі тақырып бойынша кеңес беретін қонақтармен таныса өтейік. Бүгін бізде студияда қонақта Тұрсынгүл Бесбай, психолог, және де Лиза Шалбарбаева, ұстаз, ана. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы енді өздеріңіз естігендей, өтпелі кезеңдегі өзгерістер бүгінгі біздің тақырыбымыз. Жалпы осы өтпелі кезең деген бұл бала кезден бойжеткен шаққа өту ме? Негізі қазіргі ғылыми болжамдарға сүйенсек, 11-10 жастан басталады деп айтуға болады. Сол кейбір қызбалдардың физиологиялық дамуы ерекшеліктеріне байланысты тіпті 9 жастан да болады. Негізінен осы өтпелі кезең сол физиологиялық дамуына байланысты айтыла ма? Өзгерістерге байланысты? Өзгерістерге байланысты айтылады ғой. Енді қыз балдарды біздер жаңа ер балдарға қарағанда дамуы ертерек 3 жылға дейінгі жаңағы бұрын алға жүретін бір өзгерістері бар деп айтамыз ғой. Сондықтан да біз қазіргі жағдайда 10 жасты орта есеппен белгілейміз, бірақ 9 жастан да басталып кетуі мүмкін. Жаңа себебін салдарын айтып отырмын да. Ал енді еркек балдарда сол 11-12 жастан басталып кетеді. Енді бұрынғы деректерге сүйене отырып, біздер әлі де қалыптасып кеткен 13 жаңа отауесі дегенде 13-тен басталады 19-ға дейін. Ал даму ерекшеліктері сол кейбір қыз ер балдарда 17-16 жаста аяқталуы мүмкін. Ал кейбір ол енді физиологиялық өздерінің жаратылысына байланысты болады, 19 жасқа дейін негізгі созылады. Өтпелі кезең несімен ерекше? Өтпелі кезең ол жаңағы балалық шақтан бір жаңа жастық шаққа қарай өтіп бара жатырғанымен ерекшеленеді. Оның ерекшелігі өте көп. Оның мінез құлқында тек қана физиологиялық дене құрылысында ғана емес, әртүрлі мінез құлқында да болады, физиологиясында да болады. Өзіңізде 3 қызыңыз бар, иә? Енді өтпелі кезең деген сізге таныс жағдай шығар. Қалай, жалпы білдіңіз бе сондай кезеңнен өтіп жатқан қыздардың? Мен енді мысалы өз басым, өзіміз ондай кезеңді қалай өткізгенімізді білмейміз енді біз ол кезде. Енді өз қыздарымда, алдыңғы екі қызымда енді өзімде жас болдым, жұмыспен жүрдік, мұғалімнің жұмысын білесіздер ғой енді. Сонымен оларды онша көп мен байқамаған сияқтымын. Ал соңғы үшінші қызымда енді кішкене байқалды. Сол 7-8 сыныптан бастап, оқу жүргеннен бастап кішкене мінезіндегі өзгешеліктерді байқадым. Сәл нәрсеге ренжіп қалатын, кейде есікті жауып алып отырып қалатын, жаңағы тыңдамай. Сосын ұрысқанды көп көтере алмайтын қасиеттер болды енді, сондай байқалды. Агрессия байқалды. Байқалды агрессия кәдімгідей. Бірақ енді кейін енді тоқтады ғой, енді сол кезеңде бір сондай болған болып тұр ғой. Өзіңізді ол кезде қалай енді жаңағы ең кішісі болғасында білмеймін, енді сол баламды көбірек еркелеткенде шығармын енді. Сонымен де байланыстырған шығарсыз, иә? Сонымен де байланыстырған шығар, менде көп ұрысқаным жоқ енді. Алдыңғы балаларыма ұрысып, көп нәрсені талап еткен сияқтымын өзім. Қазір ойлап қарасам, ал сол соңғы қызымнан енді ол 2000 жылғы, онша көп нәрсе талап еткен де жоқпын, соның ыңғайына қарай шығылыңқыраған сияқтымын кішкене. Енді оныңызда 10 болған, бұрынғы жаңағы балдарға қарағанда соңғы қызыма ұрысқан жоқпын деп отырсыз ғой. Ол жаңағы заманға сай, заманауи сіздің жаңағы психологиялық даму ерекшелігін байқап, ол баланың жаңағы кіші қызыңыздың ұрыспауыңыз өте дұрыс болған, 10 болған. 21-ші ғасырдың балалары дейсіз ғой, иә? 2000 шынымен де басқа болады, иә? Басқа болады. Мына заманауи 21-ші ғасыр дейміз. Қазір біз енді заманның дамуының 3000 жылдығының ортасына жақындап қана келе жатырмыз. Сонда біздің ғасырымызда өте көп өзгерістер
өзгерістер болады. Бұл өзгерістер ғарыштық өзгерістер, сондықтан да ол бүкіл ғаламзаттағы адамзатқа, соның ішінде жаңағы жасөспірім балдарға өте, өте жаңағы оң әсер, немесе кері әсерін тигізуі мүмкін. Оны ата-ана қадағалап отырып, баланың әр қимылын, сөзін, ісін қадағалап отырып, іштей түйін жасап барып, баламен санаспай, одан сәл кішірек болып барып, психологиясын меңгеріп барып, оны алға қарай алып кету керек. Жеңіліп барып, жеңу керек дейді ғой, иә? Сол баланың жаңағы ығына қарай жығылып, иә? Енді бірақ жаңағы біз енді қазақта менталитет бар ғой, иә? Ата-ананы тыңдау керек деген сияқты. Өз бетімен кетіп қалады, әйтпесе тыңдамай деп. Сондайдан қорықтыңыз ба? Сондай қорқыныш болды ма бойда? Болды ғой енді. Шынымен де мен сол енді алдыңғы екі қызымды шынымен де тіпті есімде де жоқ олардың әрекеттері. Олар өзімді тыңдады. Ал шынымен жаңа соңғы қызымда сондай нелерді байқадым. Енді көмектесуге тырыстық қой, өзімізде мектепте сондай балалармен жұмыс жасап жатқасын енді. Біз бір жағынан психологпыз ғой. Сондықтан енді көмек жасадық баламызға. Сіз қазір сіз мектепте ұстасыз, иә, тәрбиеші жөніндегі орынбасарсыз. Жалпы қыздарда қалай қазір кезде? Енді сізді екі ғасырдың куәсісіз ғой, ұстаз болдыңыз, иә, бұрынғы балаларда көрдіңіз, қазір де, иә, мысалы білесіз. Қазір басқа шығар. Бұрын қазір сынып сағаттары өтетін еді, қазір қалай тәрбие сағаттары болады? Қазір де өтеді ғой енді сынып сағаттары, тәрбие сағаттары өтеді. Қыздар кейде жеке қыздармен жиналыстар өткіземіз, сырласып жатамыз. Енді бұрынырақта осыдан 10 жыл, 20 жыл, мысалы мен 35 жыл болды мектепте сағаныма. Бұдан 20 жыл, 30 жыл бұрынғы, 35 жыл бұрынғы қыздармен салыстырғанда енді қазіргі қыз балалар біздің кішкене бар енді жаңа заманға лайық деген шығар, мүмкін заман ағымына еріп, түрлі қазір еліктететін нәрселер көп, олардың айналысатын жаңағы нәрселер көп. Бұрынырақтарда енді біздің қазақ халқының менталитеті бойынша бұрын үйде еңбекке баулайтын еді қыздарды. Түрлі жаңағы өнерге, тоқуыш тоқуларға, кілем тоқуға, алаша тоқуға, біздер өзіміз бау тоқып өттік мысалы. Қазір қыздар тоқи ма, осыны жасай ма? Қазір енді мен толық айта алмаймын. Қазір анасы да, қазіргі келіндер де, қыздар да көбісі енді әлеуметтік желілермен енді көп шығады ғой соны. Бірақ енді былай айтылады ғой, қазір әлеуметтік желілердің зияны көп деген әңгіме айтылады. Бірақ енді оған толықтай келіспеймін мен, себебі әлеуметтік желінің пайдасы да бар. Пысық қыздар да көп, иә, қазір бар, тамақ та жасап жатады, сол жаңағыдай тігіп те үйреніп жатады. Айтайын деп отырғаным сол, мысалы енді бір 90-шы жылдар, 2000-дардың аралығында бір қалай бір ауытқушылық заман болды ғой, сол заманда енді көп балаларға көп нәрсе үйретілмей қалған сияқты. Сол кезеңнің аналары тарапынан ба, бір әйтеуір. Ал қазіргі кезде сол именно сол кездегі қыздар, аналар енді қазір ана ғой, енді сол кездегі қыздар, қазір кеншектер, қазіргі солар енді әлеуметтік желіден өздерінің білмейтін нәрселерін, түрлі тамақ пісіруді, жаңағы тоқуыш тоқуды, басқа да нәрселерді көбірек үйреніп жатқан сияқты қазір. Енді жақсы ғой, ол жастардың үйреніп жатқан жақсы. Ал осы жақсы қалай жақсыға енді жан бітіруіміз керек та. Жақсы ол жеке адам үшін ол жақсы өзіне, ал ол уақытта жаңа сіз айтып отырсыз, істігудің өзі, бейбелудің өзі, тамақ жасаудың өзі, бұл саусақтардың бәрі қимылдайды екен. Яғни оң саусақ, сол қолдың саусақтары қимылдағанда біздің миымыздағы небір нейрондар жандана бастайды, жұмыс жасай бастайды. Жаңа да бір ерекшелігін айтып кеттіңіз, заманауи ерекшелік, жаңа компьютерге көп отырады балдар деп қазір барлығы айтады. Ал сол мидағы жаңағы бітеліп қалған небір жаңағы блоктардың барлығын осы өнер арқылы да жайлап шетін тазартып ашып отыруға болады. Енді осы жерде тағы бір сауалым бар. Негізінен ата-ана мұндайда неге дайын болу керек? Ата-ананың әрекеті қандай? Енді кейбір қыздар тұйықталып қалады, иә, өзі жайда болмысымыз қазақ қыздарының ұяңдауы ғой былай. Ондай кезде өтпелі кезеңде тіпті жаңағыдай тұйықтанып, жаңа сіз айтқандай есігін жауып алу мүмкін деген сияқты, иә, ата-анада бір қорқыныш болады бәрібір. Қазір енді неше түрлісін де көріп жатыр ғой. Қандай өзің қалай? Ата-аналар енді қазіргі уақытта жаңағы өтпелі кезеңде бала тәрбиелеп отырған ата-аналар жүректерін қолдарына ұстап отыр деп айтсам артық етпеспін. Себебі ата-ана бұған қалай жауап беру керек, қалай тәрбиелеу керек деген бұдан осындай шынайы бір сұрақ келіп туады. Ал бұл сұраққа жауап беретін болатын болсақ, ата-ана бірінші өзі әдебиеттерді психологиялық оқу керек, ең бірінші өзін жетілдіру керек.
бала, қыз бала ма, ұл бала ма, ұл бала болсын, қыз бала болсын, психологиялар олардың барлығы бірдей. Негіз біздің қазақтарда айтады ғой, қыз балаға анасы жауап береді, ұл балаға жаңа әкесі жауап береді. Дегенмен де олардың нағыз бір психологиясы ортақ болғандықтан көбірек оқу керек, білім алу керек, көбірек қазір кітаптар көп. Әлеуметтік желіден іздеп тапса да, сатып алып, магазиндерден алып оқыса да, жан-жақты хабардар болу керек. Егер ұлым тәрбиелі, білімді, ілімді, ғылымды болсын деп ойласа, ата-ана өзі жетілдіру керек. Енді мысалы жаңасыз айтып жатсыз, енді бір жағынан қорқыншылау факт, тіпті 9 жастан, қазір қыздар есейіп жатыр деп, аналар шынымен де қазір айтады ғой, көп естейм. Қыз тәрбиелеуде, ұл тәрбиелеуде оңай емес, оның ішінде енді бір алтындай жаңағы гүл болып бағып отырған, қағып отырған қызын, мысалы қорқады шынымен де, қазір мына өскелең кезде, сыртқы факторлар бар де, қоғам, мысалы айналасындағы адамдар барлығы әсер етуі мүмкін, жалпы қызымды мен қалай қорғай алам деген сауал. Ол ата-ана үшін бала әрқашанда жас болады, кішкентай болады. Сондықтан да егер нағыз қатты мынау әлі бала ғой, әлі жаңағы мектептің табалдырған енді аттаған кішкентай бүлдіршін ғой, ол қалай болады деп жүрегі сенбеуі мүмкін. Ал осындай кезеңдерде тіпті ертегі арқылы, сурет салу арқылы баланың психологиясына жетілдіруге болады. Бірден айтпай, бірден айтпай, оны қабылдамай қалу мүмкін, бала ренжіп. Әдемі болып көрсетсін, жадырап жүргенін көрсетсін, күліп жүргенін көрсетсін. Міне сол уақытта ол қыз бала жақсы қабылдап алып, ертесінен бастап, сол күн, сол уақыттан бастап, өзінің анасымен кереметтей жандай дос болады. Ал жан достар бір-бірінен ешқашанда сырын жасырмайды ғой. Демек, қыз баланың анасына барынша сырын айтқан маңызды, сырын айту керек. Сосын, құпия болмау керек. Тіпті құпия сыры болғанда да, ой деп қалатын бір мәселе болса да, анасы ешқандай нәрседен шошымау керек. Оны баланы да шошытып алмау керек. Әрине, айтсақ психологиядан негатив дейтін болсақ, оны позитивке ауыстыруға ниеттелу керек. Жамандықта сондай қылықтарды қайдан табады? Бірінші ол жанұясынан әртүрлі сөздерді естиді. Ата-ананың келіспеушілігінен әртүрлі сөздер естиді. Мейірім мен махаббат азырақ болады, аз болады. А одан кейін қоғам ортасына көп көңіл бөлу керек, достары кім оның? Кімдермен араласып жүр? Бізде басты қателігіміз осы да болады, біз көбінесе былай талғамаймыз ғой, кіммен араласып жүр деген араласып мән бере бермейміз. Сондықтан аппақ болып тұрған бір аппақ гүлді біздер өзіміз жаңағы ниетімізге сай, былай емес қой, солай емес қой деген мен білемге саламыз. Баланың алдында арасында кішірейу де керек. Осы жерде сіздердің де басыңыздан өткен жоқ па, көбінесе осы 10 жастан былай қарай балалар құрбысының үйінде қонғысы келіп жатады, бір туысқанның үйінде сондай бір болады, сондай бір кезең. Жалпы ондайда қалай әрекет ету керек ата-ана? Көбінесе енді біз болмайды дейміз ғой, қызды қырық үйден тыю, қызды бөтен үйге қондырма деген, бариялымды бөтен үйден тойдырма дегендей, жалпы сондай басыңыздан өтті ма сұрану деген? Енді жаңағы қызды қырық үйден тыю деген қазақта бар сөз ғой, нақыл сөз. Бұл сол дәл өтпелі кезеңдегі мысалы қыз баланы тәрбиесіне байланысты айтылған нәрсе ғой. Енді кішкене сол кездегі қыз баланың бойындағы әртүрлі жаңа ерекшеліктер, толқыған жаңағы еліктегіштік, сол қасиеттердің болуына байланысты соны біздің ата бабаларымыз ертеден ақ аңғарған ғой, ескеріп отырған, соған байланысты айтылған мәселе ғой. Енді жаңағы айтқандай, шынымен де балаңның, яғни қызыңның досы кім, жолдасы кім, бірге жүрген ортасы кім, оны білген өте дұрыс деп есептеймін. Енді мен сол өз қыздарымнан дәлірек айтатын болсам, өзімнің сол соңғы қызымменен, үшінші қызыммен көбірек сырластым, мен соны әңгімеге көп тарттым. Ол да сол жаңадай нелерін айтып, менен іштен жасырмай сөйтіп өтті. Қонып келемін деген енді біздің жатумыластарымыз ішінде өзімен қатар жаңағы туысқандарымыздың қыздары болды. Өзіміздің туысқандарымыздың, олардың үйіне қонуға, жаңадай бірге барып келуге оған жібереміз енді. Тым қатты жаңадай бәрін шектеу қоя беруге де болмайды шығар, болмайды, оған да өкпелеп қалуы мүмкін ғой, қыз балалар. Жоқ, енді жіберіп тартып енді солай болады ғой енді. Бұл кезде енді қыз балалар біреудің үйіне қонуға сұрайды. Неге сұрайды?
ол бала бүкіл таңертеңнен кешке дейін сол үйде қонақтап барып келсе, бір ауылға, я болмаса бір қалаға баруға болмаса, ал бір мекенжайда, бір жерде, бір аумақта тұрып, ана үйге барып қонып келем деген, ол негізгі болмайтын нәрсе. Қатты өсірген қыздар алақаннан шығармай, қалаға шығып, я болмаса жаңа бостандыққа шығып, бұзыла бастайды дейді, енді сондай жасырын емес, е, сөйтіп айтты ғой. Сондықтан да жаңағыдай көп жаңағыдай нелер болмау керек деген сияқты енді. Шектеулер қойылмау керек деп айтты. А бұл жөнінде де барлығын енді ол жағында шамалап көру керек құрбыларымен жаңағыдай. Көргені де дұрыс қой жалпы. Мен өзім сондай позициядамын. Бұл енді жалпы көрген де дұрыс, бірақ енді оны түгел ол түгелдей бақылауда бірақ ұстау керек. Беріп жібереміз деген сөз емес қой, түгел оған рұқсат беріп анда-мында жүргізіп қоямыз деген ондай әңгіме емес қой енді. Ол далаға жібермейсің сірә, өзіңнің туысқандарың болмаса енді басқа жерлерге. Ондай жібермейміз қой. Дегенмен бала көп нәрсеге де жалпы үйрену керек. Бәрінен бірдей оны тиіп тастауға болмайды. Қызға қырық үйден тыю деген мақал тек қана оны жан жақтан тиіп тастау деген сөз емес қой. Оны балалар қысым деп біледі ғой, қысым деп біледі. Шектеуді олар қысым деп түсінеді. Біздер енді мектепте де мысалы балалармен түрлі шаралар өткіземіз ғой. Олардың өздеріне билік береміз кей уақытта да, сіздер өткізіңіздер осыны деп. Оған анау да болмайды, ойбай жиналыс өткізуге болмайды, мына билеуге болмайды, анау болмайды, мынау болмайды деп айта беруге де болмайды да. Оларды да көп нәрселерге рұқсат беріп, бермейтін жері де бар, беретін жері бар, орныменен солай мүмкіндік беріп жатамыз. Баланың кішкене еркіндеу болғаны да жақсы. Осы жерде бізге келген хаттар бар еді, соны оқи қояйын. Сәлеметсіз бе, есім жасырым болсын дейді. Бұл сәтте көптеген арулардың жай күйі жақсы емес. Ішкі дүниесі алай дүлей, астан кестен болып жатады. Мен ешкім түсінбейтіндей көрінеді, сәл нәрсеге ашуланып кетемін. Не істесем де ата-анама жақпаймын, олар түсінбей, дауыс көтереді. Не істесем болады деп, біз осыдан алдын бұрын қыздарға хабарлаған болатынбыз. Осындай психолог келеді, кеңес сұрасаңыздар болады деп, осындай хат жазып жіберіпті. Қандай кеңес берер едіңіз қыз балаға? Жақсы. Түсінбейді көп жағдайда деп. Ата-анамыз көп жағдайда түсінбейді дейді да. Психологқа хабарласу керек қой. Мынау өтпелі кезеңдегі баланың қыз баланың жазып отырған хаты болар да. Енді ол бала өзін түсінбей жүрген бала да. Қыз бала. Өзіндегі ішіндегі адамның мені болады. Сол өзінің менін таба алмай жүрген бала. Іші алай дүлей болатын болса, қазір адамның өзінің бойында негізі нұр көздері болады ғой. Бірнеше. Сол негізгілері мысалға жеті нұр көзі болады деп біздер айтамыз, психология орысша тілмен айтсақ чакра деп аталады. Ал сол жаңағы бойындағы нұр көздерінің жетеуінің біреуі, екеуі, үшеуі жабық болатын болса, жаңағы өтпелі кезеңде балдар әртүрлі жаңа мінез көрсете бастайды. Соның ішінде бірінші ата-анасы мен ең өзіне жақын кім, анасы ма, анасымен қарсы бола бастайды. Анасы жау сияқты көріп тұрған сияқты, иә? Солай болып тұр ғой. Анасымен жау болып кете бастайды. Анасы оған жақсы ақылын беретін болатын болса, ол керісінше түсінетін болатын бастайды. Ол үшін ол міндетті түрде психологқа хабарласу керек. Психолог маманымен кеңесе отырып, бірнеше сағат сөйлесе отырып, ортақ жаңағы мәмілеге келіп барып, ары қарай қалай одан жақсы жолға түсу керектігін жолдараймын. Тағы да бір хат келіпті. Енді көбінесе хат жазып жатқан осы өтпелі кезеңде жүрген қыздар, Айнара есімді қыз екен. Мен осы өтпелі кезеңде жүрген қызбын, сәл нәрсеге ашуланамын осындай кезде. Ата-аналар бізге түсіністікпен қараса, біздің бойжеткенімізді түсінсе, сенім білдірсе деген өтініш бар. Осы кезде достардың тарапынан сатқындық болып жатады. Ішкі сырымызды түсініп қолдау көрсетсе екен дейді. Біреуді кінәламау керек, өзінің ішінен іздеу керек. Сонда барлық нәрселердің бәрі айтылады. Но адамның өзінің ішкі, мысалы, биологиялық ішкі құрылысында жақсы мен жаманның қатар тұратын нәрсесі бар ғой. Міне, өтпелі кезеңде осы жақсылыққа қарай жаңа бір дәуірге өткен адамдай болып, өздерінің жаңағы организмдегі ерекшеліктері бір жаңа керемет бір энергияға толып тұрады. Осы энергияның жоғарылауына байланысты бойдағы тағы бір қарама қарсы, бір кішкене бір қаралау энергиясы қарсы келіп жаңағы оған келіп қабаттасып соққанда, ана ұшқын болып, жалын болып атылып кетеді. Ал сол уақытта жаңағы біздің қыздарымыз өзінің досы да бір дұшпан сияқты болып көрінеді. Анасы да солай, әкесі де солай, тіпті оның ар жағы жалғаса беретін болатын болса, әр түрлі өзіне бір қиянат жасауға дейінгі ойларға әкеліп ұштастырады.
Енді бұл қыз өтініп сұрап тұр, жаңағыдай ата-аналар осыны түсінсе, бой жеткенімді түсінсе, жаңағыдай көп араласпаса екен деген сияқты өтініш болып тұр. Енді ата-ана ол үшін, бұған түсіну үшін ата-ананы жаңағыдай айтып кеттім, қайта да айтам, көбірек оқу керек, білім керек, ғылым керек, оны және іліммен ұштастырып отыру білу керек. Бірақ ата-аналар көп жағдайда оны түсіне бермейді. Иә, біз ол өтпелі кезең не екенін білмедік, ол ол қандай кезең деген сияқты қазір, иә, балаларға өзі кінә тағып жатады. Өзіміз ондай болған жоқпыз дейді ғой. Иә, өзіңнің жаңағыдай көңіл күйің болмаса, өзіңе деген сияқты. Бұл жерде енді жаңағы неге қатысты, қыздың қатына қатысты. Негізі бұл жерде мектеп, ата-ана, сосын бала үшеуінің арасында жақсы қарым-қатынас болу керек қой. Енді егер ата-ана тарапынан бала қолдау таппаған жағдайда, бұл жағдайда оның ұстазы, яғни сынып жетекшісі бар, немесе басқа жас ұстаздар бар, солардан да көмек қолдау өте көп қажет. Осы үшеуі мына ұшақтың үш бұты сияқты жалпы қыз балаға қарым-қатынаста болу керек. Мысалы ата-ананың бере алмаған, сол жерде ұстазы баланың жағдайын түсініп, енді ұстаздың бәрі психолог қой, түсініп оның ата-анасында жаңағыдай психологиялық кеңеске шақыру керек. Сіз ұстаз ретінде соның бәріне уақытыңыз жетіп, жағдайыңыз, шыдамыңыз жетіп жата ма? Мысалы сіз бір сыныпта, мысалы 10-15 қыз бала болса, соның әрқайсымен солай сөйлесуге мүмкіндік бола ма сіздерде? Мысалы бір сыныптың жетекшісі, мысалы соның мүмкіндігі бар ғой. Мүмкіндік болу керек. Мен мысалы бүкіл мектептің мысалы жоқ, сынып жетекшісі, дұрыс айтасыз, мүмкіндік болады ма? Жоқ, әрине болады. Әрбір қызын, мен мысалы сынып жетекшілерімен жұмыс жасаймын, әрбір сынып жетекшісі өзінің сыныбындағы қыз баланы әрқайсысын өзінің қызындай көретін жетекшілер бар, ұстаздар бар. Мінез құлқын бәрін біледі. Бәрін айырып айта алады да, сондай бар ұстаздар мұғалімдердің ішінде. Сол негізінен ұстазы тек қана тәрбиедегі тек қана үйде берілмейді ғой мектеп жасында балаларға. Мектептен де сол ұстаз психологиялық көмек беру керек. Психологқа апарып сөйлестіру керек. Екінші ана дейді ғой. Екінші ана. Өйткені шынымен де үйгенде көріп, кезе мектепте көп уақыт алады, иә, енді қыздар. Енді бүкіл өмірінің баланың тең жарпысына дейінгісі мектепте өтеді ғой. Сондықтан кейде тіпті кейбір ата-ананың өз баласына қарауға мүмкіндігі болмай жатады шынымен де сөйлесуге. Кейбір ата-ананың сондай жағдайда ол осындай көмекті ұстазы да бере алу керек. Жалпы енді күйзеліске ұшырайтын кезеңдер осы уақытқа тап келеді дейді, иә, осы өтпелі кезеңге. Өтпелі кезеңге тап келеді күйзеліске. Көбінесе қандай қыздар, қандай қыз балалар осы күйзеліске берілгіш дейміз бе? Күйзеліске қатты түсіп кететін қыз балалардың көпшілігі негізі жаңа мектепте де деп айтып жатырсыз ғой, мектептегі тәрбиеге де ортасына да қарамайды, үйіндегі тәрбиеге қарайды. Отбасы тәрбиесі. Отбасында оған қатты сөз айтатын болатын болса, отбасы оған жаңа бір қыз бала жеткіншек, 12 жаста, 11 жаста дейік, оның 13-14-тегі ағасы болады да. Енді ол жеткіншек қой, жаңағы лақша жүгіріп жүреді ғой, телевизорға қарайды, соткаға қарайды, әр затты қызығып қарайды. Жаңа соткада дұрыс емес заттарды қарап оған жаңағы тиісетін болатын болса ағасы, жаңағы ұрсатын болса, бір айттым, екі айттым, енді менің өмір тәжірибемнен өткен нелер, алдыма келген адамдардан. Бір айтады, екі айтады, болмайды ма, алады да оны жаңа ұрып жібереді қолымен да. Балдардың арасында енді ата-ана кейбірде енді қарындасы, ағалы інілер бір бірімен алысып ойнайды деп жатыр деп мән бермеуі мүмкін да. Ал осыдан бастап сол қыз балаға өтпелі кезеңде жаңа қолының кішкентай бір ұшы тиетін болса, ол жаңа мүмкін ол бала ағасы үшін тимейдей зат шығар, ал ол қыз бала үшін түрпідей тиіп тұр ғой. Түрпідей тиіп, жаңағы кірпідей, жаңағы тиіп қатты өте бір соққы болып, оның жаңа соққы болып тиеді. Ал одан кейінгі жаңағы 3 күн өтеді, 5 күн өтеді, 1 ай өтеді, 2 ай өтеді дегендей, ол осылай міне жалғаса береді де, ол баланың, қыз баланың енді үйге мектептен шыққаннан кейін келгісі келмейді. Сол мектепте жаңа жақсы апай болса, қыз жетекшісі, жақсы жолдастары болса, соның қасында болса еді. Одан кейін қасындағы жолдас қызының үйіне барып шай ішіп, болмаса көшеде жаңа кафеде бірдеңесін жеп, үйге амалсыз келеді. Бізде қалай қазақта айтады ғой, иә, бір біріне жақын болып өскен аралар жақын болады ғой. Көбісі бір жас, екі жас жақсы дейді, бір жағынан жаңағыдай кері әсері де болады дейсіз ғой, иә. Сосын ол қыз бала даладан жақсы қолдау іздейді де, бір болмайтын ортаға тап келеді. Енді ол сондай бір қыз бала, мысалға өз сияқты жасы жаңа өтпелі кезеңде отырған далада жүрген балдар болады,
өздері сияқты үйінен қолдау таппаған ер балдар болады. Осыдан келіп барып, үлкен қатер қыз баланың тағдырына төнеді. Бұндайда ата-ана не істеу керек? Мысалы, шынымен де білмейді, я үйде балаларды қалдырып кетеді, таңертең кетеді жұмыс деп, кешке бір келеді, ол екеуі. Енді қыз бір рет айтуы мүмкін, екі рет айтуы мүмкін, жаңағыдай, я енді өктеңдік болып жатыр, сыйыса алмай жатырмыз, я болмаса жаңағы төбелесіп қалдық, ұрсысып қалдық деп. Бірақ көп жағдайда мән бермейді ата-аналар. Не істеу керек мұндайда? Ата-ана жалпы. Енді ол жаңағы әр баласымен сөйлесу қажет қой енді. Негізінде ата-ана қалай болғанда да балаларына, соның ішінде қыз балаға ерекше көңіл аудару қажет қой. Олай мені жұмыс деп баламен қарамауға кетуге болмайды ғой. Тем более осындай жаңағыдай жеткіншек жаңағы өтпелі кезеңдегі қызы болған ана әсіресе қалай да оған мән беріп қарау керек. Себебі айтады ғой, қызым үйде қылығы түзде деп. Баласының сыртқы ортада кімдермен сөйлесіп, әлеуметтік желіде қалай, мысалы, қандай желілерге, қандай сайттарға кіріп жатыр, одан да қалайда назар аудару керек ол. Олай есесе, қазіргі заманда ешқандай мүмкін емес. Мысалы, жаңағыдай WhatsApp деп жатамыз, мысалы, жаңа Instagram әлеуметтік парақшаларын, мысалы, ол жекенің қол сұғу деп жатады, бірақ дегенмен ата-ана қарау керек па? Баласын, мысалы, қазір 10 жастағы қыз баланың ұялы телефон қарауға болады. Енді осы жерде біздер ата-анаға үйге, жанұяға үй тастап жатырмыз. Тәрбиесі дұрыс болып тұрсын. Енді ата-ана да таңертең 9-дан кешкі 6-ға дейін еңбек ететін ана, еңбек ететін ата әкеді. Олар да жаңағы физиологиялық тұрғыда шаршап келеді. Қазіргі көпшілік адамның қамы ойы балам аш болмай, жақсы тамағын ішсе екен, жақсы киінсе екен деген қосымша жаңағы нелеріне ақшамды топ берсем екен деген ата-аналардың көпшіліктерінде сондай бір ой. Ал сөйтіп шаршап келген сары қазан қара балаға ма дейсіз олардан анықтырды? Сөйтіп шаршап келген ата-ана, ал қыз баланың жаңа 9-дан кешкі 6-ға дейін әлеуметтік желіде не қарап отырғанына қалай көңіл бөле алады. Оларды да ойлау керек. Сондықтан да мен тұжырымдама жасаймын, ойлаймын кейбірде өзімде, осы біздің үкіметіміздің тұрғысынан анаға деген көзқарас басқаша болу керек. Олардың еңбек ету сағатын қысқарту керек те, шектеу керек те, ал ақысын сол кезде қалдыру керек. Сол кезеңдерде біздер жақсы тәлім тәрбие. Ол қарамайын десе де, ол кезде ана үйіне ертерек келген уақытта ана әлеуметтік желіде отырған балаға көңіл бөлмейін десе де, ана телефон ұстап отырғанын көреді, оны бәрібір үй шаруасына жұмсайды. Себебі ол тіршілік қой, қам қой, тамақ ішу керек, кешке тамақ әзірлеу керек, үй шаң сүртілу керек деген сияқты ғой. Жұмсап өскен бала жаман болмайды дейді. Негізінде қазір біздің жұмсауымыз кем. Міне осы тұрғыда мен айтып кетейінші, ешқандай жұмсамаған бала төсегі салулы, тамағы әзір, киімі бар, дәмді тамағы бар, жалғыз жүрген біреудің қыз баласы подростковый уақытқа келгенде ештеңе де қызық емес. Жаңалық іздей бастайды. Қызықтырмайды, жаңалық та енгізбейді, өмірдің қызығы жоқ, өмірден қоштасқысы келеді. Сондай жағдай болады ма? Сондай бар. Болды менің алдымнан өткен. Не үшін? Себебі мына қуаныш жоқ, барлығы дайын. Қыз бала тәрбиесі дегенде біз бұрынғымен салыстырғанда неге біздер басқаша болдық, қазіргі бала басқаша дегенге енді заманауи, заманға байланысты деп айтамыз ғой. Бірақ мынандай жағдайда есте ұстау керек сияқты, біздер кезінде әдеби кітаптарды оқыдық. Мектептегі пәндермен қосып, сыртын қаптап алып, кәдімгі кейде әдеби кітаптарды оқумен өттік та, біз сол әдеби кітаптардағы түрлі жаңағы кумирлеріміз болды, мысалы еліктейтін адамдарымыз болды. Біздер де еліктедік қой, бізде сол кезеңдерді өткіздік қой негізі басымыздан. Ал қазіргі бала әдеби кітаптарды оқымайды, сондықтан да олардың ішкі жан дүниесі әлі де жұтаң, жаңағыдай өтпелі кезеңнің ауыртпалықтарын олар көтере алмайды. Ал біз түрлі әдебиеттерден адамдардың басындағы түрлі қиындықтарды бәрін оқып, мысалы түсініп өттік содан. Ананың басындағы қиындықты оқып, оны қалай жеңгенін сөйтіп оқып өттік. Қазіргі балалар соны оқымағандықтан көпшілік мына өтпелі кезеңнің осы нелерін мысалы көтере алмай қалып жүр. Сондықтан да менің қазіргі жасөспірім осындай жастағы қыз балаларға, ұлдарға да тіпті, сосын олардың ата-аналарына айтатын бір маңызды кеңесім бұл: балаға әдебиет кітаптарын, әдеби кітаптарды оқыту керек.
семьясымен, үйшімен бірге оқу керек даже тіпті деп айталам. Ана айнасы ғой, атана, иә, балам. Біз мысалы мектепте, біздің мектебімізде, өзімнің мектебімде түрлі жаңа әлеуметтік жобалар бар. Соның ішінде 10 кітап оқы деген әлеуметтік жобаны біз өткіземіз мектепте, жыл сайын беріп қоямыз сыныптарға. Бір жыл ішінде бір бала, мысалы, бір сынып 10 кітап оқу керек деп. Ең болмағанда бір құттайда болса балаға көмегіміз болсын деп, бір бала бір кітап оқып шықса да жыл бойына. Сондай міндеттейміз. Сол кітаптарын тізімін беріп қоямыз. Күніні 2-3 бет болсын оқу керек дейді. Мен сондай кеңес айтамын. Әдеби кітаптан көп нәрсе алуға болады. Кітап оқыған адамның жаман болғанын көрген жоқпыз дейсіз ғой. Керемет. Сіздерге рахмет. Осылай ата-аналарға керемет кеңестермен бөліскендеріңіз үшін. Бал алпандарыңыз, сіздерді, қыздарыңыз, қызғалдақтарыңыз, ұлдарыңыз қуанта берсін. Рахмет. Қымбат телекөрермендер, осымен біздің хабарымыз тәмам. Қазақтың әрбір қызы бақытты болсын.